Отбасының цифрлық картасы. Біркен ұлттар ұйымы бас штаб пәтерінде халыққа тиімді қызмет көрсетудің үлгісі ретінде Қазақстанда жүзеге асырылған инновациялық платформа таныстырылды. Жұмысы төмен, тұрмысы төмен азаматтарға жәрдемақы мен әлеуметтік төлемдердің 9 түрі бойынша қызмет көрсететін бағдарлама теңсіздікті жоюдың нақты мысалы болып отыр. Ең қызығы, еліміздегі цифрлы дамуды ілгерілету бойынша жүзеге асырылған жобаға өзге мемлекеттерде қызығушылық танытып отыр. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының көмекшісі Ивана Живкович қазақстандықтарға әлеуметтік төлем қызметі қалай көрсетілетінін VR бойынша тамашалап отыр. Нью-Йорктегі жұртшылық Қазақстандағы инновациялық платформа жұмысын заманауи тәсілмен көріп білді. Бұл Қазақ үкіметінің Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасымен бірлесіп, теңсіздікті жою бағытында атқарған жұмыс нәтижесі. Қазақстан қандай жұмыстар атқарғанын нақты іспен көрсеткені өте маңызды. Теңсіздікті жоюда соңғы жылдары ауқымды шаралар жасалды. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы Қазақ үкіметімен белсенді түрде байланысып, көптеген бағдарлама мен жобаны жүзеге асырды. Соның ең бір жарқын үлгісі отбасының цифрлық картасы. Оның әлеуметтік қамсыздандыру мекемелерінде қалай жұмыс істейтінің жаңа VR технологиясымен көрдік. Бұл халық үшін сапалы қызмет көрсетудің үлгісі деді Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының көмекшісі Ивана Живкович. Бала туғаннан бастап басқа да әлеуметтік төлемдер мен жәрдемақы тағайындау жұмыстары тез әрі сапалы түрде жүзеге асырылады. Отбасының цифрлық картасы мемлекеттің шығыстарында азайтып, тек мамыр маусым айында 60 миллион теңге үнемделді. Ең бастысы, әлеуметтік төлем тиесілі азаматты қағазбастылықтан құтқарды. Олар өтінішпен әкімдік табалдырығын тоздырмайды, ауылдан аудан орталығына сабылмайды. 7-8 күнде тағайындалатын қызметті 10 минутта тағайындап жатырмыз. Оған ешқандай өтініш жазудың қажеті жоқ. Ақпараттық жүйе өз анықтап, SMS хабарлар жібереді, келісімін берсе болды. Ақпараттық жүйе автомат түрде тағайындап, банктық шотына олар жібереді. Өкінішке орай біздің азаматтар көбінесе өзінің құқықтарын білмейді. Өзіне әлеуметтік мәртебесіне байланысты, өзіне мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақылар қызметтердің бар екенін білмейді. Енді оны ақпараттық жүйе анықтап, заңдардың бәрін талдап, ақпараттық жүйе анықтап, проактивті түрде қызмет көрсетіп отыратын болады. Цифрландыру бағытында біраз мемлекеттен көш ілгері кеткен Қазақстан тәжірибесі көпке үлгі болып отыр. Қазірдің өзінде бағдарламаға көрші елдер де қызығушылық танытқан. Біріккен ұлттар ұйымының бас штаб пәтерінде өткен өзгерістер жолындағы әріптестік, Қазақстандағы теңсіздікпен күрес және цифрлық дамуды ілгерілету шарасында ұлттық экономика министрі тиімді байланыс одан әрі жалғасатынын айтты. Жалпы бізде 10 мен көп жобалар бар. Оның ішінде ПРО-10 мен тәуелсіздік кезеңде 200-ден астам 200 миллион долларға жуық жобалар іске асырылды. Енді қазіргі таңда жаңа тетік бойынша Қазақстаннан бірлескен қаржыландыру, содан кейін одан да жоғары ПРО-10-нан тиісті қаржыландыру бөлінеді. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасынан бөлінетін қаражаттың негізгі көлемі Қазақстандағы өңірлер арасындағы теңсіздікті жоюға бағытталмақ. Әсіресе жаңадан құрылған Абай, Ұлытау және Жетісу облыстарына бөлінбек. Нұрбек Бекен, Хабар, Нью-Йорктан.